Тікелей эфирде жаңалықтар, армысыздар, студияда Нөрбек Жәлел. Каспийді жағалай орналасқан 5 мемлекет осы аптада теңізге елге түдің құқтық мәртебесін айқындамақ. Осылайша бірнеше жылдар бойы күрмеулі жатқан мәселе оңтайлы шешімін табуы тиіс. Көршілес елдердің мүддесін біріктіретін тағы бір маңызды құжат қауіпсіздік төңірегінде болмақ. Лаңкестік, заңсыз аңшылық, есірткі және қару-жарақ айналымы. Осындай қауіп-қатерлер Каспий маңы елдер үшін ортақ мәселеге айналғалы қашан. Дегенмен оң нәтижелерде жоқ емес. 2010 жылы Бакуде өткен 3-ші саммитте тараптар қауіпсіздік саласындағы ынтымақтастық бойынша келіскен болатын. Енді өзара байланыстың жаңа жүйесін құрудың уақыты жеткен сыңайлы. В этом соглашении зафиксированы основные области. Осы келісімде негізгі салалар қамтылған. Тараптардың ынтымақтастығы, ақпарат пен тәжірибе алмасу, ортақ іс-шаралар мен оқу-жаттығулар өткізуге негізделген. Сонымен қатар ведомствоаралық хаттамалардың мақсаты Каспий төңірегіндегі көршілес елдердің өзара достастығын нығайту. Көршілес елдердің құтқару қызметтерде өзара ынтымақтастықтың жоғары үлгісін көрсетіп келеді. Соның бірі Тақауда Маңғыстау облысында өтті. Оқу-жаттығу жұмыстарына 100-ден астам маман, бірнеше ондаған арнайы техника, ұшақтар мен тікұшақтар және кемелер жұмылдырылды. Жұмыла көтерген жүк жеңілдегенді ту етіп, әріптестер тілсіз жауды ауыздықтап, адамдарды құтқарды. Біз бәріміз жұдырықша жұмылсақ қана Каспийдің қауіпсіздігін қамтамасыз ете аламыз. Кез келген қауіп-қатерге бірге төтеп беруіміз керек. Қуанышымызға орай, Каспий айналасындағы елдердің қадамдары мен ойлары бір жерден шығып отыр. Осылайша Ақтаудағы кездесу бірнеше жылдар бойы шешілмей келген сұраққа нүкте қоюы мүмкін. Артынша Каспий елдерінің өзара қарым-қатынасы да жаңа деңгейге көтеріле түсетініне сенім мол. Саммит кезінде тараптар лаңкестік пен ұйымдасқан қылмысқа қарсы іс-қимыл жөніндегі жаңа келісімдерге қол қоймақ. Мейірлан Алтынбек, Ернұр Досжанов, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24. Қазақстанда 88 шетелдік телеарнаның жұмысы тоқтатылуы мүмкін. Еліміздің ақпарат және коммуникациялар министрлігі олардың тіркелгені туралы куәліктерін қайтарып алды. Бұл туралы министр Дәурен Абаев өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында жария етті. Айта кетейік, 2018 жылдың 9 қаңтарында күшіне енген теледидар және радио хабарларын тарату және туралы заңға сәйкес Қазақстан аумағында хабар тарататын барлық шетелдік ақпарат құралдары елімізде өз өкілдіктерін ашуы тиіс еді. Әзірге өзге мемлекеттің 219 телеарнасы бұл талапты орындады. Ал қалған 88 арнаға қатысты министрлік ел аумағында хабар таратуды тоқтатуды қарастыратын бұйрықтар әзірлеген. Это не означает, что эти телеканалы. Бұл телеарналар Қазақстанның ақпараттық кеңістігінен бір жола кетеді деген сөз емес. Егер олар Қазақстан аумағында жұмыс істеуге мүдделі болса, тиісті органға қайтадан тіркелулері қажет. Қазір телерадио таратушы операторларға бізде өкілдіктерін ашпаған телеарналардың көрсетілімін тоқтату бойынша нұсқау жібердік. Заңға сәйкес операторлар бұл талапты 15 күннің ішінде орындаулары тиіс. Елімізде соңғы 2 аптада сыбайлас жемқорлыққа қатысты 61 дерек тіркелді. Бұл туралы жауапты орган өкілдері мәлімдеді. Естеріңізде болса, таяуда Түркістан облысы Ордабасы ауданының әкімі жемқорлық үшін қамауға алынған болатын. Тергеу барысында оның жеке мекеме өкілінен 200 мың теңге пара алғаны анықталды. Сондай-ақ Жамбыл облысы жер пайдалануды бақылау басқармасы басшысының үстінен де 2 миллион теңге пара алғаны үшін қылмыстық іс қозғалды. Ол шаруа қожалығының иесімен жалпы аумағы 24 гектар алқапты мемлекет меншігіне қайтармау жөнінде заңсыз келісім жасасқан. Шығыс Қазақстан облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы мен облыстық мемлекеттік кірістер департаменті лауазым тұлғаларының қылмыстық іс-әрекеттерінің жолы кесілді. Тергеу барысында сыртқы экономикалық қызметпен айналысатын жеке кәсіпкер 2016-18 жылдары аралығында Шығыс Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің экономикалық қылмыстарды тергеу қызметінің аса маңызды істер бойынша аға офицеріне және Майқапшағай кеден бекетінің бас маманына Қытайдан Қазақстанға кедергісіз тауарларды өткізу және қамқорлық жасағаны үшін жалпы сомасы 40 мың ақш доллары құрайтын параны жүйелі түрде алып отырған. Баспасөз мәслихатында қылмыстық ізгесуден бой тасалап жүргендер жайлы да әңгіме болды. Олардың жауапкершіліктен қашып, елді мекендер арасында еркін қатынауына теміржол билеттерін алып сатарлар кінәлі дейді мамандар.
Сол арқылы қылмыскерлер кез келген мекенжайға еш қиындықсыз жете алады. Сәйкесінше, билет құны нарық бағасынан 50%-ға қымбат болады. Осыған байланысты Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы арнайы адал жол атты жобалық кеңсе жұмысын бастап, жауапты сала мамандарымен заңсыз деректерді болдырмауды жоспарлап отыр. Жамбыл облысындағы таулы аймақта өрт шыққанына бүгін 4-ші күн. Алматы қаласынан тікұшақ та көмекке келген. Сол арқылы 24 тонна су себілді. Өртпен күреске 177 адам мен 25 арнайы техника жұмылдырылған. Еске салсақ, Жамбыл облысының Ақыртас ауылдық округінің Қырғыз Республикасы мен шекаралас аумағындағы өрттің шығуына құрғақ шөптің тұтануы себеп. Алдын ала болжам бойынша қызыл жалын 200 гектар жерді шарпыған. Өкініштісі, өрт сөндіру кезінде Ақыртөбе орман шаруашылығының орманшы қорықшысы таудан құлап қаза болған бұдан бұрында хабарлағанбыз. Облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы мамандарының айтуынша, кеше кешкілік жаңбыр жауып, отты бөгеуге септігін тигізген. Бірақ әзірге өртті толық сөндіру мүмкін болмай тұр. Португалияның Алгаври аймағындағы өртті сөндіруге мыңдаған маман жұмылдырылды. 3 тамызда тұтанған от туристерге танымал шипажайларға қауіп төндіріп тұр. Сильвешу және Портимау қалалары көк түтіннің астында қалды. Сильвеша тұрғындары аспаннан күл түсті қар жауып жатқандай деп хабарлады. Еске сала кету керек, өрттің басталуына аптап ыстық себеп. Португалия үкіметі құтқару жұмыстарын ұлттық деңгейде өткізіп жатыр. Ал тұрғындар былтырғы апаттың қайталануынан қорқады. Өйткені Фойя елді мекенінде тұтанған от 114 адамның өмірін қиған еді. Ryanair әуе компаниясының Германиядағы ұшқыштары дәл қызу демалыс кезінде 24 сағаттық наразылық шеруін ұйымдастырды. Бұл акцияны Бельгия, Ирландия және Швециядағы әріптестері де қолдамақ. Айта кету керек, алдағы жұмада ирландиялық тасымалдаушы компанияның тарихында бұрын соңды болмаған ірі ереуіл басталайын деп тұр. Барлық аэростаттарда рейстер тоқтатылып, ұшақтар кестедегі уақытынан кешігіп ұшады. Бұл акцияның салдарынан қанша адамның жолдан қалатыны белгісіз. Алайда 2 апта бұрын болған ереуіл кезінде 600 рейс кейінге қалып, 100 мыңнан аса жолаушы діттеген жеріне кешігіп жетті. Айта кету керек, бұл Ryanair компаниясы қызметкерлерінің осы жаздағы 2-ші ереуілі. Олар жалақыны көтеріп, еңбек шарттарын жақсартуды талап етіп отыр. Біз, яғни Ryanair-дің тарифті комитеті, қызметкерлер арасында сауалнама жүргіздік. Оның нәтижесі бойынша, ереуілшілердің 96%-а осы наразылық акциясы арқылы өз дегендеріне жетуді көздейді. Сондықтан 10 тамыз күні сағат 3-тен 1 кеткеннен бастап, наразылық шеру басталады. Ал Ryanair-дің тарифті ұсыныстарын қабылдаудан бас тартамыз. Америка Құрама Штаттары Қытайдан әкелінетін құны 16 миллиард долларды құрайтын 279 тауарға 25% баж салығын салмақ. Бұл туралы ақшының арнайы сауда өкілі өз сайтында мәлімдеді. Мұндай өзгерту 23 тамыздан бастап жүзеге асады. Тауарлар қатарында полимерлер, электронды құрылғылар, теміржол және пойыз бен трамвай бөлшектер бар. Айта кету керек, 6 шілдеден бастап ақш тарапы Қытайдан жалпы сомасы 50 миллиард долларға әкелінетін тауарға баж салығын 25%-ға көтерген еді. Бұлар негізінен Қытайда жасалған 2025 технологиялық бағдарламасына үлес қосатын өнеркәсіп секторының өнімдері. Бұл әрекетке Қытай тарапы қарымта жауап ретінде жаңа баж салығын енгізді. Есесіне Дональд Трамп Қытайдан құны 500 миллиард доллар болатын тауарларға қосымша салық салатынын айтты. Сөйтіп екі алыптың арасындағы сауда соғысы ушыға түсті. Колумбияда жаңа президенттің инаугурациясы өтіп, салтанатқа 10 мемлекеттің басшылары мен 17 елдің делегациясы қатысты. Сөйтіп, елді 8 жыл басқарған Хуан Мануэль Сантостың орнына Иван Дуке келді. Жаңа президент 42 жаста, заңгер және оңшыл көзқарасты қолдаушы. Қазір Колумбияның экономикалық ахуалы нашар, сонымен қоса босқындар мен нашақорлық мәселесі өршіп тұр. Мамандардың айтуынша, жаңа сайланған президент алдымен осы жұмыстарды қолға алмақ. Экономика мәселесіне тоқталатын болсақ, көптеген қателіктің болғанын білеміз. Болашақта ондай олқылықтарға жол берілмейді. Шығынды көбейткен салық жүйесі кәсіпкерлердің шүйкесін тоздырып, инвестиция мен өнімділікті төмендетті.
Ал жаңа сайланған президентке көңілі толмаған жүздеген колумбиялық Богота көшелеріне шығып наразылық шарасын ұйымдастырды. Митингке қатысушылар ұрандатып, Иван Дукеннің басшылық етуіне қарсы екендерін ашық жариялады. Қарағанды қаласында жаңадан айналма жол салу үшін жүзден астам ағашты кесіп тастауға тура келеді. Себебі жаңа магистраль қайыңды орманды басып өтеді. Бірақ бұған тұрғындар наразы. Ал жол салушы мердігерлер кесілген ағаштардың орнына 4000 түп қайын егіп беруге уәде етіп отыр. Қарағандылықтардың сүйікті демалыс орнына айналған тоғайда ағаш қалмайтын түрі бар. Айналма жол салу үшін бұл маңдағы 140-тан астам қайыңды отауға тура келеді. Мердігерлер болса, кесілген ағаштардың орнына таяу маңнан өзгесін отырғызамыз деп уәде етіп отыр. Ал жергілікті тұрғындар жаңа жолдың қайыңды алқапты айналып өткенін қалайды. Чего там только нету. Грибы там растут, шавер растет. Бұл орманда сан түрлі өсімдік бар. Саңырауқұлақ, қымыздық, қайыңдар мен көктіріктер өсіп тұр. Осының бәрін енді қалай шауып тастай салады? Кей жерлерге тіпті 50 сантиметр бұтақтар отырғызса да өспейді. Қалайша олар 10 метрлік ағаштарды басқа жерге отырғызбақ. Мұның бәрі өтірік. Ағаштар кесілген бойда бұл мәселе ұмытылып қалады. Мердігерлер жаңа айналма жолдың құрылысын барынша оңтайландырғандарын алға тартады. Бұл жоба қазір мемлекеттік сараптамадан өтіп жатыр. Кесілген ағаштардың орнына 4000 түп қайың отырғызылмақ. Орман шаруашылығы жұмыстарына 30 миллион теңгеден астам қаражат қарастырылған. Осы жер телімі арқылы жер асты жолаушылар өткелін саламыз. Ол қала тұрғындарының орман тоғайға барып келуіне ыңғайлы болады. Соған қазір қаражат қарастырып жатырмыз. Жаңа магистраль Қарағанды мен Теміртау қалаларының арасын қосатын тас жол. Айналма жолдың құрылысына орман қорынан 10 гектардан астам жер бөлінген. Айта кету керек, Қарағанды облысының аумағында небәрі 600 гектар орманды жасыл алқап бар. Бұл аймақтың жалпы аумағына шаққанда тек 1% ғана. Аслан Исайын Рабдиева, Сайлау Игіліков, Қарағанды, Хабар 24. Оралда Қазтрансгаз акционерлік қоғамының құрамына кіретін Интергаз Орталық Азия акционерлік қоғамы компаниясы «Жастар инновациясы» Қазақстан Республикасының газ саласын әлеуетті дамыту атты екінші жастар слетін өткізді. Басқосуда жастар кеңесінің тұсауы кесіліп, келешекте өндіріске енуі мүмкін озық идеялар сайысының жеңімпаздары анықталды. Айта кету керек, Интергаз Орталық Азия акционерлік қоғамы 1997 жылы шілде айында құрылған. Компания қазіргі таңда газ тасымалдау жүйесін басқаруды және магистральдық газ құбырларына техникалық қызмет көрсетуді сәтті жүзеге асырып келеді. Алдын ала іріктеу турына жас қызметкерлердің авторлық идеялары болып табылатын 65 жоба түскен. Олардың арасынан іріктелген 15 баяндама беделді сарапшылардан құралған комиссияның талқысына ұсынылды. Үміткерлер таныстырған жобалар газды тасымалдау, энергия үнемдеу, робототехника, автоматтандыру және цифрландыру сынды салаларды қамтиды. Қазіргі таңда Интергаз Центральная Азия қоғамында 7000-нан астам адам жұмыс жасайды. Оның ішінен 32% жастар саналады. Бүгінгі шарамыздың мақсаты жастардың идеяларын, авторский идеялар бар ішінде, инновационный идея барлығын жарыққа шығарып, өндіріске енгізу. Жаңашыл жобалар жоқ емес, бар. Мәселен, оралдық Александр Самарцевтің экономикалық өнімділігі жоғары әрі цифрлы радиография қолданылатын инновациялық жобасы жеңімпаз деп танылды. Ал Жамбыл облысынан келген Азамат Төркенбаев байқаудың көрермен көзайымы аталымына лайық деп танылды. Менің негізгі жобам осы оның мақсаты. Ол деген осы SCADA система арқылы мобильдік приложениеге информация жіберу. Бүгінгі де жас сайыстар бізге керек. Себебі деген жастар ұмтылысы пайда болады, мақсаты пайда болады. Озық идеяларды ортаға салған жас мамандар табиғат аясында тынығуға да уақыт тапты. Үздік деп танылған инновациялық жобалар келешекте Қазтрансгаз акционерлік қоғамының ғылыми техникалық кеңесіне ұсынылады. Ал кеңес мақұлдаған жағдайда нақты өндірістік қызметке тәжірибелік енгізу жөнінде ұсыныс берілмек. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Орал, Хабар 24. Биыл қажылыққа елімізден 3000 адам аттанады. Ертең жерлестеріміздің алғашқы легі Меккеге жол жүреді. Барша мұсылмандар үшін маңызды парызды қадағалау және ұйымдастыру үшін 14 адамнан тұратын қажылық миссия құрылды. Олардың қатарында Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының өкілдері, дәрігерлер, журналистер және қоғамдық даму министрлігінің мамандары бар. Сондай-ақ ел азаматтарына қызмет көрсететін 18 туристік компания бекітілді. Қандастарымызды қасиетті орынға екі әуе компаниясы тасымалдайды. Биыл ұшақтар Алматы, Астана, Ақтау және Шымкент қалаларынан аттанады. Бұдан бөлек жиын барысы
арасында қажылық парызын өтейтіндерге екпе егу маңыздылығы да талқыланды. Вакцина құны 28 000 теңге. Өз кезегінде мамандар ел азаматтарының екпе қабылдауымен қатар қажылық кезінде қажет болатын дәр-дәрмектерді де ұмытпауға кеңес береді. Біз өз тарапымыздан мына имамдарымыз бен теологтарымызды қажылық миссиясының құрамында жіберіп отырмыз. Олар жетік діни білімді азаматтар, еркін араб тілінде, өзіміздің ана тілімізде және бірнеше тілде сөйлей алады. Және бір ерекшелігі, биылғы Қазақстан қажыларының киімі 18 фирманың 18 түрлі болмайтын болды. Барлығының киімі бірдей. Астанада ауыл шаруашылығы, инновациялық технологиялар, туризм, физика мен гуманитарлық ғылым салаларын талқылауға арналған халықаралық Бурабай форумы өз жұмысын бастады. Оған 40 жасқа дейінгі ғалымдар ғана қатысады. Биылғы басқосуға Қазақстан, Ресей, Литва, Беларусь, Армения сынды 8 елдің өкілдері жиналды. Олар 3 күн бойы қазір жұмыс істеп жатқан және енді қолданысқа енгізетін жобалар бойынша өзара пікір алмасады. Мәселен, Литваның сутегінен электр энергиясын өндіру тәжірибесі көптің қызығушылығын тудырды. Сонда жұмыс істейтін Нұрсұлтан оның тиімділігін өз көзімен көрген жас ғалымның бірі. Бұны көлікте қолданамыз, бұны стационар түрде орнатып, мысалға осы ғимаратымызды толық электр энергиясымен қамтамасыз етуге болады, барлық технологияды қолдануға болады. Ең бастысы, бізге мынау ауа райымыз сақтау, табиғатымыз сақтау, сол себептен осы технологиялар енгізіліп жатыр. Өскемендегі тарихи өлкетану музейіне сараптама жасау үшін сақ дәуіріне тиесілі 17 жастағы Бекзаданың сүйегі жеткізілді. Ол Тарбағатай ауданындағы Елеке сазы қорғанында жерленген. Алтын бұйымдарға толы қорымның ерекшелігі оны ешкім тонамапты. Бірегей археологиялық жәдігерлер жайлы әріптесім Мерей Мұратханқызы тарқатады. Өскемендегі өлкетану музейінде ғалымдардың халықаралық консилиумы өтті. Қазақстан мен Ресейдің білікті антропологтары Елеке сазы қорғанынан шыққан адамның сүйектерін зерттеп жатыр. Ол біздің заманымызға дейінгі 7-8 ғасырда өмір сүрген бозбала. Ресей ғылым академиясының өкілдерін дененің мумияланғаны қатты таңғалдырды. Бұған бас сүйегіндегі саңылау дәлел. Біздің ойымызша адамнан мумия не қуыршақ жасаған, онымен барлық қоғам өкілдері қоштасуы керек болған сияқты. Мына саңлаулар оның өлімінен кейін денені сақтап қалудың амалдарын көрсететін секілді. Сақ тайпаларының денені бальзамдап мумиялау бойынша жоғары технологияны меңгергенін археологтарда растайды. Көшпенділер металлургиядан да құралақан емес еді. Қорғаннан табылған әшекейлер олардың дәлме-дәл өлшемдері сақтардың тұрмыс салтынан дөп хабар береді. Бұл оларда технологияның, сол заман үшін жаңа технологияның дамығанын көрсетеді. Сақтарда шахталар ашылған, кен орындары да табылды. Бұл олардың біреге ел болғанын айғақтайды. Сол замандағы адамдардың ерекшелігін ғалымдар ғылыми дәйектермен зерделемек. Бұл үшін қорымнан табылған адамның сүйек тіндерінен ДНК үлгісін алады. Есік қорғаны басқалары табылды, талдыдан ашылды, шіліктеден олардың барлығы тоналып кеткен болатын. Мен жерде тоналмаған адам таптық, содан кейін дене мүрдесі бас сүйегі бәрі жақсы сақталған. Сондықтан дағы бұдан өте үлкен информация алуға болады. Ел шығысында әлі талай археологиялық жаңалықтар ашылатыны анық. Өткені бір ғана Тарбағатай ауданының өзінде ерте темір дәуіріне жататын 200 қорған өз жерттеушісін күтіп жатыр. Мерей Мұратханқызы, Вячеслав Ветлугин, Аслан Төлебов, Шығыс Қазақстаннан, Хабар 24. Мексикалық археологтарда осыдан 4000 жыл бұрын өмір сүрген майя тайпасына тиесілі мүрделерді тапты. Үш адамның сүйегі елдің оңтүстігіндегі Такотальпа қаласына жақын орналасқан үңгірден шыққан. Олардың екеуі майя өркениеті қалыптаса бастаған кезеңде өмір сүрген. Ал үшіншісі осыдан 7000 жыл бұрын жерленген. Яғни бұл адамдар аң аулаудан қоныстанып өмір сүру салтына көше бастаған дәуірде тіршілік еткен. Енді ежелгі майя тайпасының қалдықтарын Мексикадағы ата-бабалар үңгірі деп аталатын антропология мұражайдан көруге болады. Сондай-ақ мұнда сол аймақтан табылған керамика және қолданбалы заттар қойылған. Ардақ телекөрермендер, осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Арнамыздың эфирінде амандықта қайта жүздескенше. Сау болыңыздар.